Бүгін Вьетнам президенті Чан Дай Куанг ауыр сырқаттан кейін қайтыс болды. Жергілікті жаңалықтар агенттігінің мәліметінше президент таңғы сағат 6-да ауруханада көз жұмды. Чан Дай Куанг 1956 жылы 12 қазанда туған. Талай жыл ішкі істер басқармасында еңбек етіп, кейіннен қоғамдық қауіпсіздік министрлігінде жоғары лауазымда қызмет атқарды. 2016 жылы Чан Дай Куанг Вьетнам социалистік республикасының президенті болып сайланған еді.